Ал жетсу шаруалары қант қызылшасын жинай бастады. Биыл аймақтағы 600-ге жуық шаруа 13 мың гектардан астам жерге тәтті тұқым еккен. Ала жаздай баптаған өнімін диқандар қазір өңірдегі екі қант зауытына өткізіп жатыр. Мақсат Мұхаммед Кәрімұлы жинаған өнімін алғашқылардың бірі болып зауытқа келді. Былтыр 5 гектарға қызылша сепкен ол, биыл егістік алқабын 5 есе ұлғайтқан. Биыл мына қант қызылшасын жинайтын комбайн алғамыз 50% үкіметтің қолдауымен. Соны биыл алып өте тиімді, уақытылы жинап жатырмыз. Орташа есеппен енді 1 гектардан қазіргі бастапқымыз 70 тоннадан айналып отыр. Енді басқа алқаптарымыз бар. Жаңағы тыңайтқыш жеген о алқаптардан енді бір 90-нан аламыз ба деген үмітіміз бар. Жиынтерінің науқанына байланысты зауыт күшейтілген жұмыс кестесіне көшірілді. Кәсіпорын таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін өнім қабылдайды. Зауыттың қуаттылығы 200 мың тонна, жылдық қуаттылығы. Біздер енді биыл 250 мың тонна қабылдаймыз деп отырмыз. Себебі енді биылғы қант қызылшасы барлық жерде көп. Ақсу ауданында да қант қызылшасы қабылданып жатыр. Еліміздегі ең үлкен зауыттың биыл зертханасы жаңартылды. Қазір қызылшаны сығатын құрылғысы және үш қазандығы күрделі жөндеуден өткізіліп жатыр. Жұмыс аяқталғанда кәсіпорын тәулігіне 3,5 тонна өнім өңдеп, алғаш рет толық қуатымен жұмыс істейді. Үкіметтен қазір бізге арзандатылған бағамен мазут алып келейін деп жатыр. 23 мың тоннаға дейін. Сол осы 23 мың тонна бізге 400 мың жоғары қылшаны өңдеуге жеткілікті. Өткен жылы Жетісу облысындағы 8 мың гектардан астам жерге қызылша дәні себілді. Мемлекет қолдаудың нәтижесінде егістік алқап көлемі жыл сайын ұлғайып келеді. Жалпы облыс бойынша 593 шаруа қожалығы қант қызылшасын септі. Соның 240 шаруашылығы Ақсу, Қарқан және Алакөл ауданының шаруашылықтары болса, қалғаны осы 5 өңірдік. Жалпы облыс бойынша 615 мың тонна қант қызылшасы өндіріледі деп күтілуде. Жақын күндері Жетісуға Жамбыл облысынан 100 мың тонна қант қызылшасы жеткізіледі. Оған жергілікті шаруалардың өнімін қосқанда аталған дақыл көлемі 715 мыңға жетеді. Саладағылар жиналған тәтті түбірден 85 мың тонна қант алуды жоспарлап отыр. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, 24 KZ, Жетісу облысынан.